Президент Касым Жомарт Токаев ұлттық биотехнология орталығындағы отандық ғалымдардың зерттеу жұмыстарымен танысты. Орталық қызметкерлері мемлекет басшысына ДНК жасанды синтез жолымен әзірленген және жұқпалы коронавирус ауруының жаңа түрін жылдам анықтауға мүмкіндік беретін полимеразды тізбекті реакция негізіндегі тест жүйесін таныстырды. Аталған тест жүйесі шетелдік диагностикалық құрал жабдықтармен салыстыру кезінде өзінің жоғары сезімталдығын көрсеткен. Қазіргі уақытта Қазақстанның биологиялық қауіпсіздігін қамтамасыз ету қажеттігін және COVID-19 вирусының әртүрлі климаттық жағдай бейімделу қабілетін ескере отырып, ұлттық биотехнология орталығы мен биологиялық қауіпсіздік проблемалар жөндегі ғылыми зерттеу институтының ғалымдары коронавирусқа қарсы вакцина жасау бойынша бірлескен жұмыстарын бастап кетті. Сам вирус. Шын мәнінде бұл зертхана Қазақстан үшін бірегей салынады. Біз сіздердің ғылыми жұмыстарыңызға зор үміт артамыз. Қажетті көмек беріледі. Вируспен оның таралуы биологиялық лабораториялардың, медициналық және санитарлық қызметтердің жұмысына мемлекеттің ерекше көңіл бөлуі тиіс екенін көрсетті. Президент азаматтарға карантин талаптарын сақтау қажеттігі жайында да айтты. Біздің азаматтарымыз ең алдымен карантинді сақтау керек, бірақ дүрбелеңге ұшыраудың ешқандай қажеті жоқ. Көне заманнан келе жатқан бір үрдіс бар, індеттер, вирустар дүрбелен ұшыраған адамдарды жұқтырады. Сондықтан бәріміз бірге болып, оптимизммен болашаққа қарауымыз керек. Індет деген, вирус деген бұл өтпелі нәрсе, бүгін бар, ертең жоқ. Сондықтан былай жақсы көзқараспен болашаққа қарауымыз керек. Болашағымыз жарқын болады деп. Айта кетейік, бұған дейін отандық ғылыми ұйымдар қысқа мерзім ішінде құс тұмауы мен доңыз тұмауына нодулярлы дерматитке және бруцеллезге қарсы вакциналар әзірлеген болатын. Жалпы вакцинаның 28 түрі жасалып және диагностикалық тест жүйесінің технологиялары әзірленді. Асылбек Тойбек, Ботагөз Қайырбекова, Алматы телеарнасы, Президент телерадио кешенінің көмегімен.